пікірін айтуға құқылы. Мен ол жерде Ақботаны прям ойбай, сенікі дұрыс 100% деп айтқан жоқпын. Оның дұрыс жерін айтып жатырмын. Ал анау қасындағы адамның дұрыс емес жерін айтып жатырмын деген сияқты ғой. Айттым бәрібір түк шықпайды дедім, түк шыққан жоқ, ара қатынастары тоқтады. Машинада кетіп бара жатырмын тамақтануға. Арысып қалдыңыз ба дейді. Я бағана эфирде отырған кезде айтқан, мен дұрыс болсам да, қате болсам да, сен мені қолдауың керек деген сияқты. Жоқ, мен ол ойға келіспеймін. Өйткені мен де өзім менің бар қызым. Ақботаның просто дұрыс жерін айтты. Я, ол мен подругам, әзде араласамыз. Әр адам өзінің ойы бар. Сол ғой. Мен пікірімді білдіре аламын ғой. Я, бүгін отырып шешіп аламыз ғой. Әрине күйеуім кенде жүрген. Сол ғой. Сенікі дұрыс емес, әлі тұрмысқа шығуға дайын емессің. Дайын болсаң, Хуршеттікін дұрыс етпейтін енді. Сонда не Хуршет ер жігітті жақтап атқан кезде мен де соны жақтауым керек па? Жоқ. Бар нәрсені бар етіп, дұрыс емес нәрсені айту керек. Ақпай қаласың. Жарық жер. Рахмет. Привет, ұстамыздар. Ол деген сөз бар ғой? Жаңағы, мен өз ойымды айту деген сияқты, ол тұрмысқа шығуға дайын емес деген сөз емес ол. Бұйырса сырға салып ойын деп жатыр сіздер, артық кетпей қойыңыздар. Үйленбей қалатынар деп ойындап жатқан шығарсыздар, сіздердің де ойларыңыз пікірлеріңізді. Бәрін түсінуге тырысамын ба? Молодец, әрқашан өз пікірінде қал дейді. Сол ғой, сол. Егер ана жерде Ақботаның дұрыс емес болса, мен оны да айтатын едім. Мен всегда просто справедливо қараймын. Бұлар болды, я. Сол қазір кетіп бара жатырмыз. Қарны ашып кетті. Әркім өз ойын айту керек. Сол ғой, сол. Жоқ, жылатқан жоқпын. Әр қатысушының жеке пікірі болады. Біреуге ол ұнайды, біреуге ол ұнамайды. Бәріне ұнау міндетті емес. Біреуге ұнау үшін жақсы пікір айту да міндетті емес. Так. Жігіт саған лайық емес дейді. Жоқ, мен оған лайықпын. Ол маған лайық. Жоқ, олай ойламаңыздар. Андай бір кішкене кикілжіңге бүйтіп екі адамның олайын деп жатқан тойын бүйтіп талқыға салмауларыңызды сұраймын. Бар қасында дейді. Бәрі бар. Рахмет. Рахмет өткен сіздерге. Бәрі бар. Бәрі Хуршетті сүйеді дейді, әрине. Сүйесің ғой? Сүйгеннен кейін ғой? Бұндай ұрысқа болар. Бұл айырысып кету деген тема емес ол. Просто әркім өз пікірінде қалу керек. Мінез нашар Хуршеттің дейді. Жоқ, мінез нашар емес. Мінез жақсы, негізі. Ұрыспаймыздар. Бүгін енді сөзге келіп қалдық, сол әркім өз ойын айту барысында. Әлі өз ойымнан қайтпаймын. Мен всегда кімдікі дұрыс, сол адамды ғана қолдаймын.
Birazdan kırayım prямой эфирге. Всем пока.